Қайырлы күн достар. Мен Шоқай ауылына келдім, Жамбыл ауданы. Шоқай ауылы. Мен жаңа мектеп. Мынау асфальттың сапасына көңілім толмайтындығын 100% айта берейін. Көңілім толмайды. Үгі түскен жерлер бар. Мынау асфальттың бетіндегі еш жоғы белгіленген смоласы. Ассалаумағалейкум. Кім боласыз? Қарауылмай. Менің есімім Исламбек Дастан. Осы мектептің мен кезінде ұсыныс білдім, осы ауылға жаңа мектеп соғылсын деген Жамбыл қоғамдық кеңес мүшесі ретінде. Қазір мен ол қоғамдық кеңес мүшесі емес, бірақтан осы мектептің соғылуына мен ұсыныс білдіріп, облыс әкімшілігінде біраз мәселені айтып жеткізген ниетімін осы ауылға. Сол үшін осы мектеп соғылып болды ма, не істеді ма, қалай соғылды деген мәселесіне келіп отырмын. Директор қайда? Ау? Отырма отыр өзі? Мен жаңа мектептің енді бірінші мәселесі пандусына назар аударайық. Пандусы мені бірінші несі мен ойлаймыз, стандартқа сәйкес келеді. Бірінші көтермесі, ал енді екінші көтермесі енді ойландырады. Мынау бірақтан проемның ашықтығы несі орнына келетін шығар деген ойдамын. Міне пандус. Пандусын көрінді. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Аман-сенсіздер ме, жақсыңыздар? Осы мектепте кезінде кім Қасымхан ағамен ұсыныс әбден білдіріп сіздерге жаңа мектеп сатып беріп келіңіз. Қанша миллионға соғылды? 828 миллион деген. Қай фирма соқты? Тарастрой. Тарастрой 2004 ба? Қашан бітті? Әлі қабылдап алған жоқпыз. Әлі. Қабылдап бірақ жайлап көшіп отырмыз. Ат жөніңіз тоқтайсыз. Қожа Жандос. Біз қазір жайлап осы безендіру сондай нәрселермен айналысып жүрміз. Көрші сапасына қалай отыр, балаларға қаншалықты не ыңғайлы болады, қаншалықты мынау обязательно терезе деген нәрсе проблема білесіздер. Терезесін көрейік. Бірінші қыркүйекке дайындаласыздар ғой? Алла қаласа. Прямой. Лифт бар екен. Сіздер мебель кіргізіп жатсыздар, ә? Уже бұның мебельдің бәрін берген. Берген ба? Бұна енді өзіңіздің кабинетіңіз ғой. Дұрыс. Келіп енді мектеп өзіңіз болғандықтан кейін бәрін өзіңіз жөндеп тұрып қабылдамасаңыз, әрбір үтір нүктесіне дейін ол мектептің ертеңгі күні сұрақтары сізге болады ғой барлығы. Актовый зал. Мынау асхана, иә? Қанша бала ғанаған? 150 ғой, ұмытпасам? 150 ғой. Қанша бала бітірді биыл? Ау? 11 оқып отыр, иә? Қанша бала оқып отыр? Мектепте 203 оқушы оқиды. Ескі мектеп қайда? Ескі мектеп мына жақта. Орнында тұр ма? Әлі көшіп келген жоқпыз. Бұзылған жоқ қой? Бұзылған жоқ. Бұзыла ма ол? Бұзылу керек па негізі, иә? Ол мектепте барлық жағдай андай газ, свет бәрі бар ғой, жақсы. Оны енді округке өткіземіз. Мін спорт залы. Спорт залға не болу керек тағы да? Мықты киім ауыстыратын нелер қайда? Яқта ма? Онда жарып Ең проблематичный осы анау қосымша нестеген салынған, нестеген бөлмелер өйткені, көбісі өйткені анау Қордайда байқасаңыз тура сондай мектептің бөлмелерінен шығып жатыр да, трещина не дегенше. Тура сол. Біз басты осы фундамент қаланғалы бері ауыл азаматтары өзіміз
басқасында жүрдік. Сіз негізі осы ауылда тұрасыз ғой? Осы ауылдың адамымын ғой, осы мектептің түлегімін, ескі мектептің. Қай жыл бітірдіңіз? Қай жыл бітірдіңіз, Жаке? Мен 94-ші жылы бітірген 9-шы сыныпта. Одан колледж еттіңіз? 3 жыл колледжде оқыдым да, 97-ші жылы музыкальный мұғалім болып келдім. Осы жерге 17 жасында. Содан бері мен 26-шы жыл бітті, 27-ші жыл. Осы мектептесіз? Осы мектептен кабинеттер. Саламатсыз ба? Кіргізіп дайындаватсыздар ғой? Кіргізіп дайындаватсыздар ғой? Толық қабылдаған жоқ, бірақ материалдық отдел райондағы мынау дүниелікті қабылдап алды. Мынау кәкіса нема ән? Музыка кабинеті. Саламатсыз. Негізі проекттерде актовый зал жоқ болып жеді ғой? Ал мұнақта не болды? Не болған еді негізі? Мұнақта негізі актовый залдар болмаушы еді проектте? Проектте бар. Бар ма сіздерде? Көп мектепте негізі не жоқ, актовый зал жоқ. Көп мектепте. Жаңа мектептің бәрінде актовый зал жоқ. Спорт зал бар. Спорт зал ол бар. Спорт зал мен актовый залды бірге қосып қойшы еді ғой. Екі лингофон кабинеті бар, физика, химия кабинеті бар, қыздар технология бар. Жақсы. Лифт бар. Лифт жұмыс істеп тұр. Лифт анау бір қаладағындай құлап қалмай ма әйтеуір? Бір қалада құлап қалды ғой. Мынау лингофон ғой. Су кеп тұр. Жүнш, әжетханасы қаяқта екен? Бұл аяқ жақтан аяқ жағында. Әжетханасын көрейік, жаңа мектептің. Қалай соққан екен? Қалай соққан екен? Мынау биология ашық бар. Көш жерлер кейбір. Дизайнер шақырып. Мұняқа не әкелу керек қой олар? Құрал жабдық. Құрал жабдықты аудандық білім бөлімі. Әкеле ма? Бұл кезде сметада жоқ па екен? Жоқ, оның ішінде жоқ. Мынау асфальттың өзі несі шығып жатыр ғой үйге? Май шығып жатыр ғой. Асфальтты Жаке кіре берсе байқадыңыз ғой? Сол асфальт не болды? Сапасыз жасалған. Жақтан кілттерді. Лазернәки. Көрейік. Біреу. Біреудің арасында біреу. Сапасыз екен. Көрініп тұр. Көрініп тұр сапасыз несі? Ең арзан. Не? Туалет несі? Раковинасы анау несі? Ең сапасыз, ең арзан. Балалар оны бір-ақ сезонда шатат етіп тастайды. Әшейін жеп тастайды. Мүгедек балаларға арналған. Мыняқта білесіз бе не жоқ? Мынау бар. Мыняқта анау жаннен келетін еш жоқ. Жаннен мынандай ұстайтын жоқ. Мыняқа алдына тұратын болса, не істейтін болса, мына кезде жаннен бүйтіп айналып келетін ба, несі жоқ. Алдынан. Жаннен келетін. Бұл бастауыш. Мына жерде тағы бар. Әжетхана. Ал душевой ма? Душевой бар екен проект бойынша. Болды ғой. Мына не корпус? Ауылдық клуб. Ауылдық клуб па?
Жоқ, ар жағындағы ауылдық клубтың. Сонымен мектепті айналып шықтық па біз? 8 миллионға соғылған мектепті зырылдатып. Өзіңіз енді қысқаша не дейсіз жәке осы мектептің құрылысы бойынша, сапасы бойынша? Сапасы бойынша жақсы деймін. Аллаға шүкіршілік айтамыз, рахмет елбасыларына, осы салада жүрген азаматтарға бәріне ықпал етіп, ауылымыздың ескі мектебін көрсеңіз енді 66 жыл соғылған, 80 балаға арналған сол мектепте осы оқиды оқып білім алдық қой. Қазір жақсы шүкіршілік айтамыз. Рахмет жәке. Кәнді жаңа оқу жылда жаңа мектепте әдемілеп, әрленіп, дайындалып, Алла нәсіп етсін.